Категория Е. Сонымен жолдастар қалаға да жеттік әйтеуір. Құдай деп әйтеуір жаймен жеттік. Қазір жүгімізді тапсырып, бүгін біз басқа новый полуприцеп аламыз. Мына полуприцебімізді тастап, басқа прицебімізді алып, ертеңге уже дайындалып отырамыз. Юра ағамызды кездестірейік. Қазақшаны ұмытып қалды ма, ұмытып қалмады ма көрейік. Өйткені күнара болса да енді бір сөз болса да қазақша үйретем анда-санда. Әринені біліп алды, О-шешені біліп алды, тағы да бір екі сөзді біліп алды. Әйтеуір жүрген жерімізде сол қазақ тілін сол жария қылып, Германияда жүріп әйтеуір біреуде бір адам болса да енді қазақша білген дұрыс деп ойлаймын. Өйстіп бәріне қазақша үйретіп, партия ашып алып, осы жақта президент болып кеткен дейді ғой Германия, не? Ондай да болады. Так, не дейді мына навигатор? Оңға бұрыл дей ма? Айтсаңыз
направо болса правый, лево болса лево жүре беретін адамбыз ғой. Жол болса болды ғой, бізге жүре береміз. Чу я-то хочу деп. Дей ма? Через 300 метров держитесь Да хоть 400, ё-моё. Мына қаланы уже біліп алдық. Навигатордың керегі жоқ, уже сөндіріп тастасақ та болады. Қай жерде не бар екенін білесің уже. Көп адамдар уже таниды, қол көтеріп амандасады, моргать етеді, сигнал етеді. Через 600 метров поверните налево. Сол, Құдайға шүкір әйтеуір, шүкір. Тіршілік қой, бір сөзбен айтқанда тіршілік. Айтпақшы болсақ та біздің мақсат деген жолдас жігіт бар, жерлес. Поверните налево. Осы жерде ешкімге тиіспей, өзіме өзім тұрсам жүгіріп келіп тұр ғой. Әлеке, сен ба дейді. Мен айтамын, мен ғой, қалай білдің десем, прическаңнан таныдым дей ма? Мақсат хабарласу керек сол жігіттермен. Біздің жігіттер болса соларға бір көмектесіп, не қылғанда әйтеуір қолдан келгенше көмек көрсеткен жақсы көрем. Так, мына жерге тұрып алайық. Машинамыз дерзкі көрінеді. Қараса Так, ЦТТ дейді. ЦТТ дегеніміз сол жағымызда. Күні кеше барған жеріміз ғой. Горный торымызды қосып жібереміз. Машинаның горный торымызды тоқтатамыз. И мына жерде солға бұрыламыз. Біз ерте келе жатырмыз, 6 минутқа ерте келе жатырмыз, бәрі уақыт бойынша ғой. Бәрі уақыт бойынша. Так что 6 минут бір жерге тоқтап демалып алу керек. Масқара болып тағы да әрі-бері жүргеннің не керегі бар? Қазір жақындаған кезде бір жер бар, карманчик, сол карманчикке тоқтап, 6 минут тоқтап, и уақыт бойынша кіреміз. Бұяқта вот солай. Ерте келдің бе, күтесің. Кеш келдің бе, тоже күтесің. Мен өзім өз басым енді айттым ғой, талай рет айттым. Жақсы істе, жаман істе, бәрібір атың сол қазақ халқына келеді. Жақсы істесең айтады, ой, қазақ қой, красавчик дейді. Жаман істесең, ой, ол қазақ қой дейді. Ресейде де болсын, осы жақта да болсын, сол кір келтірмеген жақсы көрем. Наоборот, осы қазақ деген атымызды сол ұстап жүріп, сол намыс болу керек қой адамда. Ұят намыс деген, сондықтан да четко жұмыс істейік. Амалгаторе осы жерге тұрамыз. Жігіттердің бәрі уақытынан ерте келген жігіттер осы жерге тұрады да аварийканы қосып қояды. Керек адам айналып өтеді. 4 минут қалды. Так, шамалы әрі керек тұрайық, чтобы артымыздағы жігіттер спокойно өтсін. Так, тахографты бірден өстіп қоямыз. И все, 4 минут осылай тұрамыз. 4 минуттен кейін уже кіріп, ана жерде терминал бар, терминалдан тіркеліп, әрі қарай кіреміз. 6 минут тұрып тастадық, и кеттік әрі. Мына жігіттерде тұрды, біреу алдында, біреу артымызда. 8-ге келген ғой, біз 8-ге келсек, жарты сағат ерте және 1,5 сағат кешігіп кіруімізге болады. То есть 7:30-нан 9:30-ға дейін кіруімізге болады. Так, қазір терминалға тіркеліп, әрі қарай кетеміз. Қайсысы бірінші кетеді екен. Так, ТВ 8419 дейді. Мынау кетті міне. Так, карточканы тигіземіз. ТВ 8419. Иә, дұрыс. Так, қағаз бер. Все, кеттік әрі қарай. Әрі қарай тағы да бір терминал бар, сол терминалға тағы да тіркеліп, әрі қарай кіреміз. И спокойно бір 30 шақты бір не бар шығар, тұратын жер, сол жерге тұрып тапсырамыз. Мә, саған, че-то машина көп қой, ё-моё. Кіреміз енді, амалгаторы.
уақыт аз еді еще, ё-моё. 42 минут қалды. Амалға торы күтеміз енді, басқа амал жоқ. Мен ана жаққа тұру керек еді. Осы жерде жылжып жатыр, жаймен жүрсең, тахограф ондай не қыла бермейді. Мазған қыртпайды. Так, осы жерге тұра қаламыз да, тахографты өстіп қоямыз. И паузаң сохранить етіліп тұр. Транспортник соса енді қаның чет, бүйтіп істеуге болмайды на самом деле. Бірақ амалға торы, уақытты құртпау керек. 28 минут көрсетіп тұр. 28:30 болып кетпесе болды, қайтадан. Что-то жай кетіп жатыр. Машина деген көп, ё-моё. Оң жақ, сол жақ, бәрі машина. Қазір жаймен сол ойшетімізбен кіріп, тапсырып, әйтеуір тахографты алдап келе жатырмын. 9 минут уже қалды. Жаймен тоқтап тұрып, вовремя, короче, стульчикке қойып, кроваткаға қойып, әйтеуір демалып тұрмын. Өстіп әйтеуір тұрып, қазір 9 минутта әне жерге дейін жетіп, 9 минуттан кейін тұратын жерімізге тұратын болсақ, вообще тамаша болады. Так, қазір 42 минут қалды жұмыс уақыты. Егер мен мынаны қазір бұзып жіберсем, 42 минуттен бастап саналады. 3 минуттен кейін, мына 42 емес, где-то 2,5-3 сағаттай болады шығар. 2,5-1,5-2 сағаттай болады енді точно. Жаңа уақыт пайда болады. Мысалы, міне жүріп кеттіге, пауза бірден міне кругляшокқа айналып кетті кроваткамыз. Келдікте резко тоқтаймыз да, кроваткаға айналдырып жібердік. 2 минут қалды, сақталды. Егер қазір біз тоқтамай жүре берсек, болмаса кроваткаға қоймасақ, мынау жойылып кетеді, қайтадан 45 минут тұруың керексің. Осындай кішкене ғана өзінің қулықтары бар. Как раз осы алдымызда 2 машина бар, 2 машина өтем дегенше 2 минут өтеді, и как раз жаңа уақыт болады. Бәрі осының бәрі тәжірибемен келеді, уақытпен келеді жолдастар. Бұның бәрін бірден үйреніп алу мүмкін емес. Сол самый главный 9 сағат беріледі, аптасына 3 рет, 2 рет 10 сағат мына айда уақыты беріледі. Общий жұмыс уақыты 13 я 15 сағат болу керек. И все болды. Ешқандай кипиш жоқ жолдастар. Мына 3 қатар машина тұрмыз ғой, алдымен анау кетеді, одан ортасындағы кетеді, одан мынау кетеді. И дәл солай бізде әуелі ар жағын өткіземіз, одан ортасын өткіземіз, одан кейін біз. Спокойно, ешкіммен төбелесіп, айқай шу шығарып атқан жоқ. Бәрі оты бір мәдениетті түрде спокойно жасалып атқан жұмыс. Қазір ана жерден любой біреу кетеді, менің алдымдағы мына фура жылжып кетеді ары қарай. Жылжып кеткесін, уже 2 машина оң жағымыздан кетеді, сосын менің өшіредім келеді. Қаншама машина, ё-моё. Қуырған жұмыртқа дейсің ғой. Қазір біреу шығу керек болса. Не біреу кетейін деп жатыр, міне тағы біреу кетейін деп жатыр. Кеттік біз. Міне осылай тұрмыз. Осы жерді күтіп. Тапсырдық жүгімізді әйтеуір. Жүгімізді тапсырып кеттік. Пол прицепімді қысқартып алдым. Қазір бос шығатын прицептер отдельно, сол бос шығатынмен шығып, әрі қарай кетеміз. Міне жазу тұр бос деп. Устойлар міне жерден шығады. Полныйлар ар жағынан шығады. Так, міне жерге жаңағы карточкамызды тигіземіз. Все, кеттік. Құдайға шүкір. Бүгінге жұмысымыз бітті. Қазір машинаны қойып, үйге барып, жуынып, шайынып, тамағымызды ішіп, қорылып, ұйықтап қаламыз.
ертең уже тағы да осы жерге ма я басқа жерге келіп новый полный контейнер аламыз да әрі қарай уже кетеміз. Осылай жолдастар, күндегі жұмысымыз осы. Сол жанұяның қамын ойлап, қатын бала шағаның қамын ойлап, өйстіп көп шетелде жұмыс істеп, бейнебаянымызды түсіріп, ақшамызды тауып, әйтеуір Құдай деп қазақ тілін ұмытып қалмай, әйтеуір жүрміз. Құдайға шүкір. Біздің көрермендеріміз осы 75% жазылмай көреді екен. Сондықтан да жолдастар, біздің отандастар, егер көріп отырсаңыздар, бір-бірімізді қолдап, сол каналға жазып кетуді ұмытпаңыз. Құдай қаласа жақын арада 100 мың болады біздің көрермендеріміз. Менің ешқандай бір күмәнім жоқ. Осы жақын арада біздің осы қазақша каналымыз орыс каналынан асып түседі. Ол железно асып түсіп, көрермендеріміз жағынан да, басқа жағынан да осы қазақша каналымыз әлде қайда алдыға кететініне көзім жетіп тұр. Сондықтан да жолдастар, сізде, менде жақсы көңіл күйде болу үшін жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңдар, жолдастар, отандастар. Келесі бір-бірімізді естігенше аман сау болайық.